Onda biz келесі есептерімізге өтейік. Көбейткіш кезекте ол жақсы болатын болса, келесі сабақтарымызда керемет жақсы болатын болады. Жақсы, ал енді бізде келесі 13-14 есептеріміз. 13-ші есеп бізден не деп берілген екен? 10а квадрат алынған 7абы. 10а квадрат алынған 7абы қосылған b квадрат депті. Ал енді бұл есеп енді 14-ді жазып алайық. 14-ші есепте 6a квадрат қосылған 11а қосылған 3. Бөлімінде не депті? 3 қосылған 5a алынған 12a квадрат деген екен. Енді жіктеп көрсетем қазір. Біріншіде жіктейік. Қандай санның қандай санның көбейтіншісі балалар? Яғни 10а дегеніміз 10a квадрат 5a мен 2a-ның көбейтіншісі болуы мүмкін. 2'un köbeyse 10a kvadrat çıkardı. B kvadrat dediğimiz. B men b buldu. Şimdi görelim. 2'un köbeyttim. B kvadrat çıkardı. 2'un köbeyttim. 2'un. 10a kvadrat çıkardı. Şimdi 2'un köbeydik. 2ab. 2'un köbeysem 5ab. Bırak bizge 2'un kosun 7ab çıkıp dur. Dürüst. Bırak minus bolu gereken. Onda 2'un alda ne bolu gerek? Minus 7 çıkıyor. 2'un alda minus bolu gerek. Minus 2ab'a minus 5ab'ını kossam minus 7ab çıkardı. O üçün жерге de minus қойылады екен. 2a-да minus шығу керек қой. Бұл жерге de minus қойылады екен. Енді көрейік. 2-ын көбейтем 10a квадрат. 2-ын көбейтем b квадрат шығады. 2 минус пен минус қосып кетеді ғой. 2-ын көбейтем минус 2a-ба, 2-ын көбейтем минус 5a-ба қоссам минус 7a-ба шығады екен. Дұрыс па? Дұрыс. Онда келесі 2-ын бірігіп, келесі 2-ын бірігіп жазамыз. Яғни 5a алынған бұл мен 2a алынған бұл. Түсінікті болды ма? Onda 14-ші есеп көтейік. 14-ші есеп не істейміз? A квадрат дегендер бірінші жазылу керек екен. Онда бөліміне нені жіктейміз? Минустан ба жіктейміз? Өйткені A квадрат бірінші жазылуы керек екен. 6A квадрат қосылған 11A қосылған 3. Минустан баны алдына жазатын болсақ, онда орындарға айтады. Ауысады. 12A квадрат алынған 5A алынған 3. Көрдіңіздер ме? Ал бөліміне минустан ба жіктегенде 12A квадрат алынған 5A алынған 3 болып өзгереді. Енді екеуін жеке-жеке жіктейміз. Екеуін біріншісін жазып алайын. 6a квадрат қосылған 11a қосылған 3 біріншісін жіктейміз. Екіншісі қайсысы? 12a квадрат алынған 5a алынған 3-ті жіктеп көрейік. Біріншісін жіктейтін болсақ, немен нені көбейтеміз? 6a квадрат дегенбіз. 3a мен 2a-ның көбейтіншісі. Екеуін көбейсек не шығады? 6a квадрат шығады екен. Ал 3 деген 3 пен 1-дің көбейтінші көрейік. 2-ын көбейттім 3 шықты. 2-ын көбейттім 6a квадрат шықты. Енді былай көбейтеміз. 2-ын көбейсем 6a, 2-ын көбейсем 3a. 9a шықты, 11 шықпады. Онда қат 2-ның орнын қайтем. Ауыстырып көрем. 1 және 3. Енді көрейік. 2-ын көбейсем 3 шығады. 2-ын көбейсем 6a квадрат шығады. Енді қосып көрейік. 2-ын көбейтейін 9a, 2-ын көбейтейін 2a. Sonda 11'a çıktı mı? Çıktı görmüş mü? Kayta 3 köbeyttik. 2'ın köbeyttim 6'a kvadrat. 2'ın köbeyttim 9'a. 2'ın köbeyttim 2'a. 9'a 2'a'nı kossam 11'a çıkıp dur. Dürüst. Onda 2'u 1'ge, 2'u 1'ge. Alımına yazıp alamız. Tura olsa o mine. 3a kosulgan 1 men 2a kosulgan 3'ge jikteledi eken. Al bölüm işi. Jerge teñip koyaq. Bölümünde alında minus bar ya mine. Al endi ikinci al bölümün tekser birik 4a degen nemen nenin köbeytinsi 4a. Ay 12a kvadrat nenin köbeytinsi 4a men 3a'nın köbeytinsi 4a 3a'nın köbeytindisi. Al 3 degenimiz 3 pen 1'din köbeytinsi. Körük endi. 2'n köbeysem 3 çıktı, 2'n köbeysem 12 kvadrat çıktı. Endi köbeytem. 2'n köbeysem 9a 3 pen 3. 2'n köbeysem 4a. Mına 4a'nın aldı ne bolu kerek? Minus bolu kerek. Мына 4-ті онда мен жерге минус қоям. Енді қарай көбейтіп көрейік. 2-ын көбейттім 12 квадрат келесіздер ғой. 2-ын көбейттім минус шықты ма таңбасымен бірдей шықты. 2-ын көбейттік 9-а, 2-ын көбейттік минус 4-а. 5-а шықпады. Бірақ мына жерде не болу керек? Минус болу керек. Онда бұл жерде минус емес, қосу болу керек екен. Бұл жер минус екен. Онда мына жердегіні алып тастаймыз. 1 болып тұрсын, мына жерге минус қояды екенбіз. Тағы тексерейік. 2-ын көбейттім 12 квадрат. 2-ын көбейттім минус шықты. 2-ын көбейттім минус 9-а. 2'ın köbeytim 4a. Minus 9a'a 4a'nı kossam minus 5a. Şıga mıken? Şıgadı. Onda 2'u 1'ge, 2'u 1'ge. Yani 3a kosulgan 1.
4'a alınğan iş görünüzdür mü? 2 uğayt edin. Kıskara deken enim jerge jasılay. 2 u kıskarsa minus tanba kaldı. Minus tanbanı astına jiber jiremiz. Astına köbeyt jirek. Minus tanbanı astına köbeytetin bolsaq, onda 3 alınğan 4'a özgörödü. Minus tanbanı qaytadan astına köbeyt jiremiz. Emne? Astına köbeyttik. 3 alınğan 4'a. 4 alınğan 3'ümüz. 3 alınğan 4'a özgörödü. Alımında A 2'a qosılğan 3. Cevap çıktı degen söz. 18-ci sevimiz bölçekte kıskartınız depti. Belgen jazbalayaq bizde x küp kosulgan 4x kvadrat alıngan 9x alıngan 36. Ekincisi x kvadrat kosulgan 2 salıngan 12 eken. Şimdi biz bölümcükte bulayaq. Şimdi bulayaq bölümcükte alımcükte bizde oğay sağıttı. Bölümcükte ise karanızlar. X kvadrat kosulgan 2 salıngan 12'ni bulay jüktey dekemiz. Birinci x. Bu ekeunen x kvadrat ekşi etmişe şıxadı. 12 degen 4 bölü 3'ün köbeytindisi 12 şıxadı. Bıraq bizde minus 2 bölü 12 bölü üçün kışkentayına koyayık. Ütken bizde mizde 10 tüsüp tır, 10 tüsüp tır, 10 tüsüp 10 koyayık. Tüsüntü mü? Endi şıkayı kış köbeytudu bilemiz. Ekşi etmişesinden şıxdı mı? Şıxdı. Ekşi etmişesinden ütken x ben x köbeyse x kvadrat şıxdı. 4 bölü minus 3 köbeyse 12 şıxdı. Endi etmişesinden köbeyt üçün x ben minus 3 köbeytek. Minus 2, 4 ben x köbeyse kosulgan 4x, sonunda bize 2 şıxadı eken. Duruş şıxıp tereken, onda kaysının ortağı mışı şıxdı koy. Onda biz kaygaysın jıktaydı ekemiz, endi karanızlar. Bize 2 ben 1 gıb aladı ekemiz de, 2 ben 1 gıb jazat eken. Mijerge jazatı mısın, 2 kosulgan 4 ben 2 salıngan 3 kejikteli eken. Tüntü boldı mı? Onda bastapının oranına koyayık. 2 kosulgan 4 ben 2 alınğan 3 jükteledi eken. Ekinci alımda birinci müşe men ekinci müşede nen jükteyim? X kvadrat jükteyim. X kvadrat jüktesem 2 kosulgan 4 bolıp çıkadı eken. Alınğan ekinciden minus 9'du jükteyimin. 2 3 ben 4'ünci müşeden. Minus 9 jüktesek 2 kosulgan 4'ün içine köbeytetin bolsaq minus 9 2 minus 36 çıkıp tur. Şimdi bu yerde de oksas müşe tür, x kosulgan 4'ü jakşan sırtına yazamız. Sonunda birinci müşede x kvadrat, ikincisinde 9 kaladı eken. X kosulgan 4, 2 salıngan 3 görüngüzdür mü? 2 u kıskaradı. X salıngan 9 degenimiz 9 degenimiz 3'ün kvadratı koy. Bizde x salıngan 3 yani x kosulgan 3 bop jükteledi eken. Bölümde x salıngan 3, sonunda 2 u kıskaradı da. 2 kosulgan 3 degen bizdin izdelimizde cevabımız çıkatın boladı. Balalar tüsüntü ya. 22-ci sep. Bölçekte kıskartınız deydi. Onda birge jazbalayıq. Berilgen x kvadrat alıngan 9 2 kosulgan 14. Kelesi bizde x kvadrat alıngan 12 kosulgan 16 eken. En jüktewde bastayıq. Birinci jazbalayıq. Birincisini alımın x kvadrat alıngan 9 2 kosulgan 14. Kalay jüktewşek? Bu bizde x ben x'ten köbeytti. Son 4 degenimiz 7 men 2. Yani 7 jani 2. Gördünüz mü? Şimdi ekşi çetki müşesini köbeytip bürek. Ekşi çetki müşesini köbeytsek x kvadrat çıkıp turğa mine. Ekşi çetki müşesinden bizde x kvadrat çıkıp bürek. 2 ben 14 çıkıp bürek. Çıktı mı? Onda ortağın müşelerin köbeytip bürek. Şıqama şıqbayma eken. Onda ortağın müşelerin köbeytetim basaq x ben 2 x'ti köbeytip 2'ni köbeytsek 2 x. 7 men x'ti köbeysek kosulgan 7x. Sonda neşe x çıkadı eken? 9x çıktı degen söz. Al onda 9x emes bizde minus 9 bolu kerek eken. Onda qaytadan ornuna austurup jazamın. Minus tanba men jazıp kerek. Qalay bolar eken? Ekincisini jüktetin bolsaq x. Onda bu jer minus 7 men minus 2 deyin. 14 çıkıp üçin ya? Qarangızlar x men x köbeysem x kvadrat çıktı. Minus 7 men minus 2'ni köbeysem 14 çetki müşesi çıkıp tur. Ортасы шығу үшін екеуін енді бір рет көбейтейік. Қане, тексеріп жіберейік. Енді қараймыз. Тексеретін болсақ, x бен минус 2-ні көбейсек, минус 2x. Минус 7 мен x-ті көбейсек, минус 7x. Сонда минус 9x шығып тұр. Түсінді ма? Онда қайсыларды біріктіреді екеміз. Балалар қараңыздар. Қайсын біріктіріп жазады екеміз. Көрсетіп жіберейік. Яғни, 7 мен 2-ін біріктіріп жазады екеміз. Яғни жазған кезде x алынған 7 мен x алынған 2 деп жазады екеміз. Көрдіңіздер ғой. Ал онда бастапқы теңдеудің орнына кеп қойып алайық. Алымынан не шықты бізде? x алынған 7 мен x алынған 2 деген шықты.
Келесі жіктеуге кірсек, x квадрат алынған 12 қосылған 16. Ya, енді бұл жіктейтін болсақ, бұл жерде де x, 2, 16 деген 8 мен 2, 4 мен 4 деген сияқты. 8 мен 2-ні алайықшы. Өйткені 16 шығып тұр. 4 мен 2-ні қосымсыз 10 шықпай қалады екен. 16 деген 8 мен 2-ні көбейтіндісі. X пен x, x квадрат шығып тұр. Онда ішкі айқыш көбейтіп көрейік, не болады екен қане. Ішкі айқыш көбейтетін болсақ, бізде минус шықпай қалады-ау деймін. Өйткені x пен 2-ні көбейтсек 2x. 8 бен x-ті көбейтсек 8x, сонда 12 шығып қалды. Бізге минус 12 шығу керек, онда екінші рет тура бірінші алымын жіктеген сияқты минустармен жазатын боламыз. Онда минустармен жазып көрейік. x, минус 8 және минус 2. X бен x-ті көбейтсем x квадрат шығады. Минус 8 бен минус 2-ні көбейтсем 16 шығады. Дұрыс, енді ортаңғы мүшесі шыға ма, ішкі айқыш көбейтіп көрейік. Қарайық, x пен 2-ні көбейтсек, минус 2x, минус 8 бен x-ті көбейтсек, минус 8x, сонда не шығады екен, минус 12 шықты. Яғни ортаңғы мүшесі шықты. Онда біз қайсын біріктіріп жазады екенбіз, енді қарайық. Онда біз мыналарды біріктіріп жазады екенбіз. Яғни, x алынған 8 бен x алынған 2-ні бірге жазамыз. x алынған 8, x алынған 2-ні бірге жазады екенбіз. Онда әкеп бұрынғы орнына қояйық. x алынған 8, x алынған 2 деп жазады екенбіз. X алынған 8, X алынған 2. Енді 2 оғай деді? Қысқара. Сонда бізде X алынған 7 мен X алынған 8 деген ізделінді жауымыз шығады екен.